Сарыағаш аудандық мәслихатының депутаттары алаңдаушылық білдіруде. Халық қалаулылары тендердің төңірегіндегі тексерулердің салдарынан ауыл аймақтағы білім беру нысандарында құрылыс басталмай тұр дейді. Бұған қоса елді мекендердегі мектептердегі күрделі жөндеу де тоқтап тұр. Тендер өтпей жатырмын. Кабинет жоқ, енді көшеде оқимын деп жүрміз. Бір рет бұзса берді, екі рет, төрт рет бұзды, не деген әкесін ақысын бұл? Көшеде оқимын деп жүрміз, не деген бұл? Барсын оқытсын, бұзың өткен сыласын ба? Әкесін қырасын, пен қатыр бұл. Не деген бұл? Әк, құдай ма сөйші отыр? Қалып тұшылар, көшеде. 16 мектепте тендер ойнақ болып жүріп болып, соның біреуі ғана жеңімпаз болып, Мұхтар әуезовтің қазір құрылыс әлі басталған жоқ. Демек, тендердің әлі ешкім жеңімпаз болған жоқ. Себебі осы жаңағы қайсымен мен тексеру, бір тендерді төрт рет тексеріп, тоқтатып кейіне қалдырған деген сондай. Кімдер тексерді? Пинконтроль. Сондықтан енді барлықтарыңыз білесіздер, ертең сентябрьде оқу басталу керек. Мына июнь айы өтіп кетті. Бұдан кейінгі жағдайда үлгере ме, үлгермей ме? Ал енді мектеп капремонт болып отырған мектептер ертең кеш басталса, олар қайда барып оқиды? Таң қалатын нәрсе, бүгінгі дейін тендер жеңіп алып алып жұмыс бастаған жоқ. Олар қай уақытта жұмыс істейді? Ертең 1 августтан бастап даярлық топтары жұмысқа келеді. Аудан депутаттары бақылаушы органдардың іс-әрекетіне көңілдері толмай, облыс мәслихатының депутаттарынан қолдау сұрауда. Олар жергілікті өзін-өзі басқару және мемлекеттік құқықтық мәселелер жөніндегі тұрақты комиссияға арыз жазды. Жергілікті кәсіпкерлер де мемлекеттік сатып алу конкурстарының әділ өтуін талап етуде. Тендерге қатысып, құралы қан қалғандар министрлікке шағымданды. Бір көзден беруге болмайды деп, соны Батыр Көшербайдың алдына барып, бір көзден болмайды деген бізде жаңағы хат бар министерстводан. Мен онда дедім, бір көзден болмайтын болса, елмен бірге көрген ұлы той дедім де бұрып шығып кеттім. Соған байланысты қарасам, екінші неге жаңағы мектепке бір көзден беріліп жатыр. Мен ойлап отырмын, неге маған бір көзден беруге болмайды, нағыз басқасына бір көзден беруге болады. Екінші мәселе, егер мен жаңағы оған да бір көзден бермейтін болса, жаңағы жансыз мектебіне, мен сол жерде победитель болар едім. Жаңағы замещание, екеуміз мен осы замещание, екеумізде бірдей бір замещание. Ол жақта да замещание бар, менде де замещание. Енді мен азыр неге жаздым, министр финансовқа жаздым, жаңағы барлық жерге жаздым, осын тексеруге сұранып отырмын. Сарыағаштықтардың көтерген мәселесіне қатысты тұрақты комиссияға оңтүстік Қазақстан облысы бойынша ішкі мемлекеттік аудит департаментінің басшысы Батырбек Көшербай арнайы шақырылған. Қаржы министрлігіне қарасты құрылымның өкілі конкурстың өтуіне байланысты 1328 шағым түскенін айтты. 21 сұрақ бойынша міндетті түрде 100% бүкіл камера конкурстарын бәрін біз бақылап шығамыз. Біз тоқтатамыз, бұзамыз деген мәселе жоқ. Оның қорытындысы бойынша, 4-ші бағыт біткеннен кейін заң аясында бізге 5 күн уақыт беріледі. Сол 5 күннің ішінде кемшілік болса, біз хабарлама беруіміз керек. Ал ешқандай заң бұзушылық болмаса, 5-ші күні өзі портал өзі ашылады, ары қарап жұмыс істей беріп, келісімшартқа тұра береді. Енді мен аяқтай салайын, мен рұқсат болса. Арыз түскен жағдайда ол 5 күнге тағы да 10 жұмыс күні қосылады. Өкілетті орган бар, заңсыз шешім қабылданып жатқан болатын болса, өкілетті органға арыздану керек, сол кісілер біздің әрекетімізге заңды баға береді. Енді бұл мәселемен облыс мәслихатының жергілікті өзін-өзі басқару және мемлекеттік құқықтық мәселелер жөніндегі тұрақты комиссиясы айналысатын болады. Шынар Оразов, Амантай Өлбеков, Дилшат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.